Kostanay'a jiberletin alğashkı gumanitarlıq jök kölügü jöneltüge dayındığı üstünde avtokölükke aldımen künbağıs mayı, sudan keyin özge de azık tülük toltırılat. Şımkenttin halıq kalaularının atınan Kostanay'a 10 tonna önüm jiberlet. Amanat partiyasının ғимаратына әр сағат сайын жүк көліктері келіп, қостанайлықтарға ең қажетті заттар да келіп жатыр. Партия мүшелері арнайы тізімде құрастырған. Онда азық-түлік, жеке гигиеналық құралдар мен төсек орындары бар. Қазіргі таңда бізде құрылыс материалдары, азық-түліктер, гигиеналық заттар, бұлардың барлығы жаңағы қолғаптар, шегелер керекті, одан кейін күректер, мынандай маталар. Одан кейін ұстайтын нелердің барлығын осы қажетті балта, резинке етіктердің барлығын, одан кейін тележка, ояқтың барлығының үлкен өрттен зардап шекті ғой, соны тазалау жұмыстарына осында құрылыс материалдар керек деп жазылған тұғын чатымызда. Содан кейін біз барлық көмектесетін азаматтардың барлығына сондай сұраныстар жаздық. Барлығы Шымкент қаласының тұрғындары, кәсіпкерлер, бастауыш партия ұйымдары, басқа партияларда қоғамдық бірлестіктердің бәрі өздерінің үлестерін қосып жатыр, көмек қолын созуда. Бұл қайғылы оқиғаға жедел әрекет еткен халықтың көмегі. Депутаттар Қостанайға жөнелтілетін көмектің мұнымен бітпейтінін айтады. Отандастарымызға жағдай оңалғанша көмек беруге дайынбыз дейді олар. Бұл енді күтпеген жағдай, сондықтан да бүкіл қазақ елі, Қазақстан ауыз біршілікте бір жерден ұйымдасып жіберіп отқан көмегіміз біздің, мен ойлаймын, ол өте біздің ойымыздың, өрісіміздің дамығандығы деп. Көп түкірсе көл болады дейді. Сондықтан бәріміз бірігіп көмек жасайтын болсақ, қостанайлықтардың әлі де болса барлық қиыншылықтан аман есен өтіп қазақ елінің туын биікке желбірете беретініне мен сенімдімін. Қостанай облысында болып жатқан өрт ол енді ұлттық трагедия деп айтуға болады. Себебі кейбір ауылдар толығымен жанып, халық тұрғын үйсіз, бүкіл мүлксіз қалып отыр, далада қалып отыр. Бірақ дегенмен біз мемлекет ретінде Қазақстан әрине әрбір азаматқа көмегін береді, үйін салып береді. Бірақ дегенмен біз қазақстандықтар осы бір қоғам, бір ел екенімізді танытып, осы жерде қолымыздан келгенше қол ұшымыз беріп көмек беру керек. Гуманитарлық көмектелген үш жүк көлігі бүгін жолға шығады. Шымкенттен аттанған көліктер Қостанайға екі күннен кейін жетеді. Егер отандастарымызға сізде көмек көрсеткіңіз келсе, Бейбітшілік көшесі 3 мекен жайында орналасқан қабылдау пунктіне хабарласыңыз. Аманат партиясының ғимараты 20:00-ге дейін қабылдайды.